келесі мәселе бұл әдәбул кәсби вәл мааш, яғни кәсіп ету күн көрістің әдептері дейді. Күн көрістің әдептері. Яғни біз не нәрсені істеуіміз керек, жалпы күнделікті жұмысымызда қалай болуымыз керек, әсіресе сауда саттықта қалай болуымыз керек. Осы мәселелерді имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллах осы бапта қарастырады. Енді біріншіден Құранда Алла субханаһу тағала еңбек етіп кәсіп ету жайында не дейді, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді, және ғұламаларымыздан қандай сөздер келген, соған қысқаша тоқталып кетсек. Алла субханаһу тағала Құран кәрімде уәжәәлнә нәһәрә мәәша, біз күндізді сол кәсіп ететін күн көріс уақыты еттік дейді. Мәәш сөзі араб тіліндегі мәәша, яғайшу мәәш, яғни сол күн көріс, бағанағы кәсіп ету, ақша табу, сондай уақыт еттік дейді. Және Алла субханаһу тағала тағы да Құран кәрімде وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون دید. Яғни біз сендерге жерді күн көріс орны етіп бердік. Сендер шүкіршілікті аз етесіңдер дейді. Және Алла субхана ва тааля Құран кәрімде жума күнгі жума намазына қатысты айтқан кезде فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Намаз бітсе, жер бетінде тараңдар және Алла тағаланың жақсылығын іздеңдер деді. Яғни кәсіп етіңдер, халал дүниеден ғана өздеріңнің несібелеріңді іздеңдер деп Алла субханаһу тағала Құран кәрімде бұйырып жатыр. Сол үшін де кейбір ғұламаларымыздың сондай бір айтатын сөздері бар. Бізде жалпы дінімізде демалыс деген нәрсе жоқ дейді. Демалыс, мысалы біз демалыс қай күні болу керек дейміз. Негізінде мұсылманға ыңғайлы демалыс демалатын күн, егер ол өзінің жеке жұмысында болатын болса, мысалы жеке кәсібі немесе жеке дүкені болатын болса, көбінше намазхандар жұма күнді демалатын күн етеді. Неге? Себебі таңертең ғұслын алады, Құранын оқиды, сөйтіп асықпай мешітке барады. Яғни жалпы жұма күн негізі мұсылмандар үшін қасиетті күн. Бірақ кейбір ғалымдар айтады, бірақ сол күннің өзінде дейді, сол жұма күннің өзінде Алла субханаһу тағала айтып жатыр дейді. إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذر البيع. جمعة күні жұмаға шақырылса, азан айтылса, Алланы зікір етуге асығыңдар да саудан тастаңдар деді. Яғни сен жұмадан алдын саудадасың деді. Және одан кейін فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Намаз бітсе, қайтадан жер бетінде тарап кетіңдер де, қайтадан кәсіп етіңдер деді. Яғни мұсылманда ондай бос отыратын күн жоқ деп осындай айтқан. Әлбетте бұл енді бұл бір шариғи үкім емес, себебі мысалы кейбір күндерде отбасыңа да арнап, олардың да ақысын беріп, олардың да көңілін көтеру, бұл да шариғаттың талабы болып табылады. Құранда Алла субханаһу тағала осы жалпы кәсіп етудің абзалдығын айтқан кезде оны бір-екі жерлерде Алла жолындағы күреспен бірге келтірді. Алла субханаһу тағала Муззаммил сүресінде кейбір адамдар Алла жолында күреседі деді, және сонымен бірге ахаруна ядрибуна фил арди йабтагуна мин фадлиллах, енді бір адамдар жер бетін кезіп, яғни бағана жұмысымен жүреді, саудада жүреді, сөйтіп Алла тағаланың жақсылығын іздейді, яғни несібесін іздейді деп Алла субханаһу тағала айтып жатыр. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның кәсіп етуге қатысты бір-екі хадистеріне келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам имам Бухари және Муслимде риуаят еткен хадисте айтады: "Ла ан яхуза ахадукум хаблаху фаяхтатиб аля захрихи хайрун мин ан яти раджулан аатаху Аллаху мин фадлихи فَيَسْأَلَهُ أَعْطَاهُ أَوْ مَنَعَهُ". Бір адамның Алла тағала дүние берген бір адамға келіп, одан дүние сұрап, кейін ол берер, мүмкін бермес. Яғни солай келіп, бір адамның алдында тұрып сұрағаннан, одан да арқасына арқанын байлап, қолына арқанын алып, балтасын алып, отын шауып, соны бағанағы көтеріп тасып сатқаны ол үшін хайырлы дейді. Яғни жалпы дінімізде адамның өзі дүниесін табуы, кәсіп етуі бұл мақталған іс болып табылады. Ал барып адамдардан сұрау, тіленшілік жасау негізі жек көрілген амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, сен отын шауып болса да өзің кәсіп ет, бұл саған барып адамдардан сұрағаныңнан хайырлы, адамдардан сұрағаныңнан жақсырақ дейді. Және басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
Адам біреуден мысалы мұқтаждықсыз барып сұрай беретін болса, ертең қияметте бағана беті тырналған адам сияқты келеді дейді. Беті тырналған, беті тілінген адам сияқты келеді дейді. Сол үшін де адамдардан негізі мұқтаждық болмаса, сұрамау керек. Өкінішке қарай, қазіргі кезде тіленшілікті кәсіп етіп алған адамдар бар. Кәсіп етіп алған, оған жұмыс істе десең, мысалы, қол-аяғы сау, денсаулығы бар, кәсіп ет, саған жұмыс тауып берейік деп кейбір адамдар тіленшілікпен айналысып жүрген жас жігіттерге айтқан кезде, олар бас тартқан. Неге? Себебі әйтеуір күніне үйтіп-бүйтіп жүріп, мысалы, бір 5000-10000 теңгесін табады. 10000 теңге тауып отырса, күніне 10000 теңге тауып отыратын болса, мысалы, айына бір талай ақша болып қалады. Бірде сол бір мешіттердің жанында көрген едім, сондай бір қызықты. Мешіттің жанында тіленші отырады. Мешіттің екінші бетінде халал асхана бар. Енді асханаға адамдар келіп ақша төлейді, аналарда қайтаратын сдача жоқ. Сонымен келіп, тіленші келіп, 10000 теңгені ұсақтап берші дейді, ана қалтасына шығартыр, енді оған ұсақ ақшалар тасталады ғой, сөйтіп, ұсақ ақшамен 10000 теңгелікті ұсақтап беріп жатқанын көрген едім. Сөйтіп, өкінішке қарай кәсіп етіп алады бұл нәрсені. Негізі, дінімізде ол нәрсе жек көрілген амал болып табылады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, имам Ахмад рахимахуллах риуаят еткен хадисте айтады: أحل ما أكل العبد كسب يد الصانع إذا نصح. ең адамның ең адал несі дейді, негізі бағанағы тауып жеген дүниесі, бұл егер адал болатын болса, шыншыл болатын болса, адамның өзінің қолымен тауып жеген дүниесі дейді. Яғни кәсіп етіп, мысалы, егін болатын болса, егін, сауда болатын болса, сауда, әйтеуір өзі кәсіп етіп тауып жегені ең адал дүние болып табылады дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, имам Тирмизи рахимахуллах риуаят еткен хадисте айтады: "Мен фатаха аля нафсихи бабан мин ас-суал, фатаха Аллаху алейхи 70 бабан мин ал-фақр". Кімде-кім өзіне бір сұраудың, яғни біреулерден бір нәрсе қажеттілік болмай сұраудың есігін ашатын болса, Алла Тағала оған кедейліктің 70 есігін ашып қояды деді. Сен барып біреуден сұрайтын болсаң, ешқандай бір мұқтаждықсыз сұрап бір есік ашатын болсаң, сұраудың Алла Субханала Тағала саған кедейліктің 70 есігін ашып қояды. Және Айса алейхиссаламнан риуаят етіледі алдыңғы кітаптарда, ол кісі бір адамды көреді, құлшылық жасап жатқан. Не істеп жатсың десе, мен құлшылық жасап жатырмын дейді. Яғни өзімді осы құлшылыққа арнаған адаммын дейді. Сонда сұрайды: "Мен яулюк", енді кім бағанағы саған демеушілік жасап жатқан, қазіргі замана өтілмен айтатын болсақ, яғни сен жағдайыңды жасап жатқан кім деген кезде, ахи дейді, яғни менің бауырым дейді. Сонда Айса алейхиссалам: "Ахука а'баду минк", бауырың сенен де жақсырақ құлшылық жасап жатыр деген. Бауырың сенен де жақсырақ құлшылық жасап жатыр деген. Умар радиаллаху анхудан келетін сөз бар: "Ла яқуду ахадукум ан талаби ар-ризқ, яқул Аллахумма арзуқни, фақад алимтум анна ас-самаа ла тумтиру заһабан ва ла фидда". Сендердің ешқайсың ризқ талап етуді тастап қойып, Аллахумма арзуқни, Аллахумма арзуқни, уа Алла маған рызық бер, рызық бер деп отырмасын дейді. Аспаннан күміс немесе алтын жаумайтынын білесіңдер деді. Яғни Алла субханаһу ва тағала бізге рызық жеткізеді, бірақ рызықты сол кәсіп ету арқылы жеткізеді. Яғни сол нәрсені себеп етті. Абдулла ибн Сауд радиаллаху анхудан келген сөз бар: "Инни ля акраху ан ара ар-раджула фариган ла фи амри дунияхи ва ла фи амри ахиратихи". Мен бір адамның дүниесімен де айналыспастан, ахирет ісімен де айналыспастан бос жүргенін жек көремін деген. Адам не құлшылығында болу керек, басқа уақытта кәсібінде болу керек. Өзінің кәсібінде, бағанағы сол жұмысында болуы керек. Екеуінде де болмай бос жүрген адамды мен жек көремін дейді. Және жалпы адамның кәсіп етуі негізі бұл дініміздің талабы. Және одан кейін сіз бір жерде кәсіп ететін болсаңыз, бір жерде жұмыс істейтін болсаңыз, біреудің қолында жұмыс істейтін болсаңыз, мемлекеттік мекемеде жұмыс істейтін болсаңыз, мысалы ауруханада жұмыс істейтін болсаңыз, онда сол жерде адалдықпен жұмыс істеуіңіз керек.
ақыңызды адал етіп алу үшін. Ақыңызды адал етіп алу үшін адалдықпен жұмыс істеуіңіз керек. Ғұламаларымыз айтады, сенің нәфіл құлшылықтарың дейді, сол аманатыңа негізі, жүктеп алған мойныңа аманатыңа кедергі келтірмеуі керек дейді. Яғни, мысалы, сіз біреудің үйінде, мысалы, стройкада істейсіз. Күннің ұзақ күні, сондай ыстық күнде ораза тұттыңыз, нәфіл ораза тұттыңыз. Сөйтіп, жұмысыңызға бардыңыз. Қарныңыз ашып, әлсірегеннен жұмысты дұрыс істей алмайсыз. Ғұламаларымыз айтады, негізі бұл әлгі адамға сіз қиянат жасаған болып есептелесіз дейді. Немесе түнімен тахаджуд оқыдыңызда, таңертең жұмысыңызға барып, мемлекеттік мекемеде жұмыс істейсіз, бардыңызда бір бұрышқа тығылып жатып ұйықтадыңыз. Бұл ісің харам болып есептеледі дейді. Бұл ісің харам болып есептеледі. Неге? Себебі сен оны аманат етіп алдың ба, сол аманатқа қиянат жасамау сенің парызың. Ал түнгі құлшылығың ол нәфіл құлшылық болып есептеледі. Сенің нәфіл құлшылығың әлі қызметіңе кедергі келтірмеуі керек. Мысалы, бір жерде заңгер болып істейсің, кеңес беруің керексің, кеңес берудің орнына ұйықтап жатсың. Немесе шығып кетті басқа деп айтындар дейсің де, көлігіңе барып ұйықтап жатарсың. Енді бұл нәрсе негізі дінімізде харам болып есептеледі. Осы ғұламаларымыздың бірі, аты есімнен шығып тұр, Ибрахим ибн Адхам беді. Бір адамдардың қолында жұмыс істейді. Несінде? Егінде, әйтеуір бағана бау-бақшасын суарып, солай жұмыс істейтін болады. Бір күні бір таныстары, діндес бауырлары іздеп келеді. Бұл кісі жұмысында болады. Әбеттің уақытында, түскі астың уақытында. Сонда әлгі кісі, яғни жұмыстың иесі, бау-бақшаның иесі әлгі ғалым әулие кісіге әкеп тамағын береді. Сонда әлгі кісі тамақты алады да аналарға келіңдер, тамақтан жеңдер деместен тамақтың бәрін өзі жеп қояды. Жандағылар таңғалады, енді кел деп, бір ауыз деп, басқа деп айтқан жоқ деп. Сонда әлгі ғалымның айтқан сөзі бар. Егер мен қазір үйімде болғанда, өзім тамағым болғанда, тамағымның барлығын сендерге берер едім. Бірақ мен мына адамның қолында жұмыс істеймін. Бұл адам маған тамақты тегін беріп жатқан жоқ. Осы тамақты жеп, жұмысымды дұрыс атқарсын деп маған беріп жатыр. Мен қазір қарным аш. Жемесем, бұдан кейін әбеттен кейінгі жұмысты дұрыс істей алмаймын. Мен, яғни, тамақ сендермен бөлісуім бұл сүннет. Енді ана адамның алдындағы қызметім ол мен парызым. Сол үшін де мен ана парызыма қиянат жасап, сүннет амалды жасай алмаймын деп осылай жауап берген. Яғни, жалпы адамда бұл амалдарды реттеу деген де мәселе болуы керек. Күндіз мұсылмандарға пайдаң тиетін жұмыстасың ба, жалпы жұмыстасың ба, аманаттасың ба, онда соны атқаруың керек. Ғұламаларымыз айтады, негізгі парыз құлшылықтан кейінгі қандай амал жақсы дейтін болсақ, одан кейін, мысалы, негізгі парыздарыңды орындадың ба, одан кейін «әннафу мутаадди, әннафу ғайру мутаадди» деген бар. Яғни, басқаға пайдасы тиетін жақсы амалдар бар, және пайдасы тек қана өзіңмен шектелетін жақсы амалдар бар. Қайсысы жақсы деген кезде басқаларға пайдасы тиетін амалдар жасайтын болсаң, сол сен үшін көбірек сауап болады. Сауабы көбірек болады. Яғни, мысалы, негізгі парыздарыңды, құлшылықтарыңды орындадың. Одан кейін бір адам отырып, мысалы, зікір етеді, екінші бір адам мұсылмандарға көмектеседі. Қайсының сауабы молырақ, көбірек, басқаларға пайдасы тигеннің сауабы көбірек. Әлбетте, негізгі парыздардан кейін. Сол үшін де, яғни, жалпы адам әрдайым сол адал кәсіпте болуы керек. Және егер ол кәсібі, егер біреудің аманаты болатын болса, біреудің қолында жұмыс істеп жатқан болса, немесе мемлекетте қызмет етіп жатқан болса, онда ол жерге қиянат етуіне болмайды. Егер қиянат жасайтын болса, алып жатқан ақшасы, оның айлығы адал болмайды. Ондай болатын болса, оған кедергі келтіретін басқа нәрселер тоқтату керек. Яғни, мысалы, бір адам тек қана құлшылық емес, түнде отырды, компьютер ойнады, компьютерден ойын ойнады, немесе сотқа шықылап отырды, немесе түнмен кино көрді. Сөйтеді, ертеңінен жұмысына барады, жұмысында ұйқылы ояу шаршап жүреді. Бұл адамның ісі негізі харам, бұл дұрыс емес. Неге? Себебі өзіне тапсырылған аманатқа қиянат жасап жатыр. Ол адамға келіп ұйықтау үшін, ұйқылы ояу жүру үшін ол жерде айлық төленіп жатқан жоқ. Одан кейін имам Ибрахим ибн Адхам рахимахуллахтан риуаят етіледі. Бір күні ол кісі кемеде
басқа бір адамдармен бірге болады. Сол кезде қатты жел басталады да, бағанағы алай-дүлей болып, толқын басталады. Имам Ибрахим ибн Адхам рахмаһуллах сол жерде зікірін айтып отырады. Жандағы адамдар аматара хадисінде мынау қиындықты көріп тұрған жоқсың ба, мынау ауырлықты деген кезде ол кісі айтады: "Қайсы қиындықты айтып жатсыңдар?" деді. Яғни осы бағанағы желдің тұруы, алай-дүлей болып, толқынның күшеюі. Сонда ол кісі айтқан: "Бұл қиындық емес, ва иннама шиддату аль-хаджату иля-нас." Нағыз қиындық, нағыз адамның басына түсетін қиындық, ауыртпашылық бұл адамдарға мұқтаж болу деген. Адамдарға мұқтаж болу. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы тәуекелге қатысты айтқан кезде, білесіздер, барлығыңыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Құсқа қатысты: "Тағду химасан ва таруху битана." Таңертең аш кетеді, кешке тоқ қайтады деді. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның кәсіп ететіндігін, рызық іздейтіндігін айтып жатыр. Яғни ол бағана ұясын тастап шығып рызық іздеп кетеді. Рызығын іздеп кетеді, Алла субханаху тағала оған рызығын жеткізеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалары да жалпы осындай тіршілікте болатын, саудада болатын, саудамен теңізге де шыққан, бағана құрғақ немен де, мысалы жолдармен жүріп те саудаға шыққан, біреулері бақшада болатын, біреулері құрма егетін, сөйтіп әрқайсысы әйтеуір өздерінің кәсіптерімен айналысатын еді. Умар радиаллаху анхудың өзін білесіздер, жалпы бір басқа бір сахабамен бірге кезектесіп сабаққа келетін, бағана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның уағыздарына келетін. Бір күні мынау жұмыста болады, Умар радиаллаху анху келеді. Кейін Умар радиаллаху анху жұмыста болады, жанындағы серігі келеді. Осылайша екеуі кезектесіп ауысып келіп отыратын, яғни екеуі де жалпы жұмыста болатын. Бірде имам аузаи бұл әхлі сүннаның үлкен имамы Абдурахман ибн Амр, осы Шам өлкесінің үлкен ғалымы. Бейрут деген қала бар, сол жерде өмір сүріп, сол жерде қайтыс болған, 157 жылы қайтыс болған үлкен әхлі сүннаның ғалымы. Ол кісі де 4 мазхаб имамдар сияқты мучтахид мұтлақ деңгейіндегі ғалым, бірақ Алла субханаху тағала ол кісінің мазхабының жалғасуын жазбады. Сол кісі әлгі Ибрахим ибн Адхам деген әулие тақуа кісімен кездеседі. Ибрахим ибн Адхам бұл 161 жылы қайтыс болған. Бұл да үлкен ғалымдардан болып табылады. Енді көбірек сол тақуалық жағынан бұл кісінің оқиғалары бізге белгілі. Бұл кісі осындай кәсіп етумен күн көретін еді. Яғни біреулердің бар бір нәрсесін тасып береді, бағанағы құрылысында жүреді, егінде жүреді, осылайша кәсіп ететін. Бір күні имам Аузаи Ибрахим ибн Адхамды көрсе, жолда мойнына бағанағы нені отынды қойып алған, отын арқалап кетіп бара жатады. Сонда имам Аузаи: "Я Аба Исхақ ва Абу Исхақ", яғни күниесі, "қашанға дейін осылай жүресің, бауырларың бар емес пе, сенің қызметіңе солар жарайды ғой" деген кезде имам Ибрахим ибн Адхам имам Аузаиға: "Қоя сал, яғни бұл нәрсеге басын қатырмай-ақ қой. فَإِنَّهُ بَلَغَنِي أَنَّهُ مَنْ وَقَفَ مَوْقِفَ مَذَلَّةٍ فِي طَلَبِ الْحَلَالِ وَجَبَتْ لَهُ الْجَنَّةِ." Кімде кім адал дүниені талап етіп, яғни кәсіп етіп, бір осындай бір жағдайда болатын болса, мәзәлі деді, мәзәлі деген яғни жалпы адамның бір қоғамда сәл деңгейінің түсуі, дәрежесінің түсуі, тікелей аударатын болса, қорлану дегенді білдіреді. Қорлану. Жалпы жұмыста жүр, кәсіпте жүр, осындай жағдайда болатын болса, адал дүниені кәсіп етіп, уәжабат ләхул жанна, иншалла оған жұмақ уәжіп болады, жұмаққа кіру оған міндетті болады дегенді естігенмін дейді. Имам Абу Сулейман ад-Дарани рахмаһуллах, бұл да үлкен ғалымдардан, ол кісі былай деген: "Лейса аль-ибадату индана ан тасиффа қадамайка ва ғайрука яқуту лак, валакин ибда би рағифик фа ахризхума сумма таъаббад." Бізде, біздің түсінігімізде, біздің оқып білгенімізде құлшылық дегенің ол сен мешітте тұрып, қиямда тұрасың, басқа біреу сен үшін кәсіп ету емес деді. Дін бұл құлшылық емес деді. "Валякин ибда би рағифик", бірінші наныңды тап, одан кейін құлшылығыңды жаса деген. Яғни құлшылығын жаса деген кезде бұл жерде әлбетте нәфіл құлшылықтар, болмасам
сен дүние тапсаң да таппасаң да жалпы парыздарды орындау бұл сенің бірінші негізгі міндетің болып табылады. Яғни бұл жалпы кәсіп етуге қатысты ғұламаларымыздың, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның айтқан сөздері.